Сәлеметсіктерме, қазақ тіл сабағы бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы «Өткен шақ орындалған арман» 108-ші сабақ. Сабағымыздың мақсаты тыңдалған мәтінге пікір білдіремін. Етістікті өткен шақта қолдана аламын. 18-ші жаттығу мәтінді тыңда. Ақиқатқа айналған арман. Біздің бала кезімізде егінің бірі ғарышкері болуды армандайтын. Жұлдыздарды жақыннан көріп, сол кезде беймәлім көрінген әлемге сапар шегу көпшіліктің тілегі еді. Олардың арасында мен де бармын. Бірде әкем маған аспан әлемінің құпияға толы сырлары туралы жан-жақты әңгімелеп, артынша ай, түрлі жұлдыздар жалпы ғаламшардың суреттерін көрсетті. Сол кезде көңілімде оянған қызығушылығымды сөзбен жеткізу қиын. Сонда өзіме өскенде қалай да ғарышкер боламын деп мақсат қойған едім. Сол арманның жетегімен жоғары оқу орнында оқыдым. Жатпай тұрмай іздендім. Ғарышкер болу үшін алдымен табиғаттан берілген мықты денсаулық керек. Сонан соң оқу жаттығу жұмыстарын бір күнге де үспеуге тиіссің. Таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейінгі әр минут жоспарланған жаттығулар. Ол жерде сен спорт шеберіне қойылатын талаптарды орындайсың. Талап күшті. Жоғарыда аталған екі нәрсе де менде болғандықтан шығар. 6 жылғы қызу дайындықтан кейін ақыры ғарышқа ұштым. Халықаралық экипаждың құрамында болдым. Менімен қосқанда 6 елдің өкілі ғарышқа ұшты. Бастан кешкен қызықтарымыз да бір-бірімізден үйренгеніміз де көп. Бәрімізде ғарыштан түсірілген жердің суреті талай көрдік. Жер жұп-жұмыр дөңгелек екенін білеміз. Бірақ ғарышта барлығы басқаша екен. Көктен жер алақандағыдай көрінеді. Ол сондай нәзік кішкентай қорғансыз. Көзінің жеткені біз оны аялауымыз керек. Оның қадырын әлі де сезіне бермейтініміз рас. Ғарыштан жерге түскен соң өмірге қоршаған ортаға деген көз қарасым түбегейлі өзгерді. Өзіміз мекендейтін ғаламшарды сақтай білуіміз керектігін жете түсінгендей болдым. Айдын Айымбетов. Мәтін кім жөнінде, ол туралы не білесің? Мәтін мазмұнына өз пікіріңді айт. Мәтіннің соңғы бөлігінің мазмұнын топта талқылаңдар. Мәтін ғарышкер ағамыз Айдын Айымбетов туралы. Айдын Айымбетов ғарышкер, ол ғарышта 10 күн болып маңызды зерттеулер жүргізген. Ғарыштан оралған Айымбетовты Назарбаевтың өзі күтіп алған. Мақсатқа жету үшін көп еңбектену керек. 19-ші жаттығу мәтінді қатесіз көшіріп жаз. Ғалам осыдан 10-20 миллиард жыл бұрын ғарыштық жарылыс нәтижесінде пайда болған. Бұл ғарыштық жарылысты үлкен жарылыс деп атап кеткен. Жер мен күн жүйесінің басқа ғаламшарлары осы шаң мен газдан пайда болған. Ғалам энциклопедиясынан етістіктерді не істеді сұрағына жауап беретін етіп өзгерді. Ғалам осыдан 10-20 миллиард жыл бұрын ғарыштық жарылыс нәтижесінде пайда болды. Бұл ғарыштық жарылысты үлкен жарылыс деп атап кетті. Жер мен күн жүйесінің басқа ғаламшарлары осы шаң мен газдан пайда болды. 20-ші жаттығу сөйлемдердің қатесін түзеп жаз. Жарық күннен бізге дейін 8 минутта жетеді. Жердің тартылыс күші адамның денесін төмен басып тұрады. Ғарышқа ұшқан ғарышкерлердің бойы 6 сантиметрге дейін ұзарады. Адам баласы скафандрсыз ғарышта 92 секунд қана шыдайды. Шығармашылық үзіліс 21-ші жаттығу үлкен картадан төмендегі 10 жұлдызды тап. Мысалы, 1-ші нөмірлі жұлдыз картада ғ-е болып белгіленген, қалған 9 жұлдызды тап. Біріншісі ғ-е, 2 ә-ә, 3 и-з, 4 ә-ын, 5 ж-мен д, 6 ә-мен к, 7 ж-мен м, 8 б-мен м, 9 з-мен б, 10-шісі ғ-и. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.